Саламатсыздар ма окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 3-136 эсебин чыгарайык. Анын кандай мандеринде y тең болду ax куб функциясынын графиги 1-чи а нүктеси, 2-чи б нүктеси, 3-чи с нүктеси, 4-чи д нүктелери берилипти. Осу нүктелери аркылуу өтөдү деп сураган. Эндеше биз чыгарабыз 1-де а нүктесин жазабыз, 2 және де 2 деп берілген. Бірінші тұрған санымыз 2, екінші тұрған санымыз y деп белгілейміз. Ал бізге берілген функция y тең болды ax куб. Енді осы жердегі x пен y-ге берілген санды жазамыз. y-тің орнына 2-ні жазамыз, тең a көбейту x-тің орнына 2-ні жазамыз және оған кубты жазамыз. 2 тең болады a көбейту 2-нің 3 дәрежесі 8. Бұл жерден a-ны табатын болсақ, 2-ні 8-ге бөліп 4-тен 1 болады. Ендеше аның орнына 4-тен 1-ді қояйық. Y тең болады 4-тен 1 x куб деген бізде жаңадан функция пайда болды. Осы жерге біз x-тің орнына қайтеміз, мына тұрған 2-ні қоямыз. Сол кезде бізден y 2 шығу керек. Тексереміз. Y тең болады 4-тен 1 көбейту x-тің орнына 2-ні қоямыз, 3 дәрежесін жазамыз. 4-тен 1 көбейту 2-нің 3 дәрежесі 8. 4 пен 8 қысқарып 2 болады. Бізде y-тің мәні 2 шықты. Сондықтан а нүктесі y-тен болады 4-тен 1 x-тің куб дәрежесі функциясының графигінде өтеді. Осылай жазамыз. Екіншісі бізге b нүктесі 2 және де минус 2 деп берілген. Бірінші тұрған санымыз 2, екінші тұрған санымыз y. Бізге берілген функция y тең болады а x-тің кубы. y-тің орнына минус 2-ні жазамыз, тең а көбейту x-тің орнына 2-ні жазамыз, 3 дәрежесін жазамыз. Минус 2 тең болады 2-нің 3 дәрежесі 8 а болады. А-ның мәнін табатын болсақ, минус 2-ні 8-ге бөліп, минус 4-тен 1. y тең болады, а-ның орнына біз қайтеміз, жаңағы тапқан 4-тен 1-мізді қоямыз. x-тің 3 дәрежесі. Бізде осында жаңадан функция пайда болды. Осы функцияға x-тің орнына 2-ні қойған кезде y-2 шығама тексереміз. y тең болады минус 4-тен 1 көбейту x-тің орнына 2-ні қоямыз және де 3 дәрежесін жазамыз. Минус 4-тен 1 көбейту 2-нің 3 дәрежесі 8. 4 пен 8 қысқарады, 2 қалады және де алдында минусы бар. y бізде минус 2 шығып тұр, иә, мына жердегі. Сондықтан b нүктесі y тең болады минус 4-те 1 x куб деген функциясының графигінде өтеді деп жазамыз. Вот осылай. Келесі бізде үшіншісі. Үшіншісі бізге берілген s нүктесі 3-те 1 және де 9-та 1. Бірінші тұрған санымыз 2, екінші тұрған санымыз 2. Бізге берілген функция y тең болады а x-тің кубы. y-тің орнына 9-дан 1-ді қоямыз, тең а көбейту x-тің орнына 3-тен 1-ді қоямыз және де 3 дәрежесін жазамыз. 9-дан 1 тең болады 3-тен 1-дің 3 дәрежесі 27-ден 1 а. Аны табатын болсақ, 9-дан 1-ді біз қайтеміз, бөлеміз 27-ден 1-ге. А тең бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз, екінші бөлшекті көбейту болдырып, бөлмемен алмының орнын ауыстырамыз. 9 бен 27 қысқарады, 3 қалады, яғни а тең болады 3-ке. Осы тапқан 3-ті біз қайтеміз, мына тұрған аға қоямыз. y тең болады 3 x куб. Енді біз не істейміз? Ары қарай тексереміз, иә. x-тің орнына 3-тен 1-ді қоямыз, сол кезде y 9-дан 1 шыға ма тексереміз. y тең болады 3 көбейту x-тің орнына 3-тен 1-ді қоямыз және оған 3 дәрежесін жазамыз. 3 көбейту 3-тен 1-дің 3 дәрежесі 27-ден 1. Қысқарады, 9-дан 1 болады. Яғни біздің y 9-дан 1 шығып тұр. Сондықтан y тең болады 3 x куб деген функцияда берілген біздің сол нүктеміз өтеді. Вот осылай. Келесі бізде 4-шісі берілген d нүктесі. Минус 2-ден 1 және де минус 4-тен 1.
Бірінші тұрған санымыз 2, екінші тұрған санымыз 2. Бізге берілген функция y-тен болады a x куб. Y-тің орнына минус 4-тен 1-ді жазамыз, тең a көбейту x-тің орнына минус 2-тен 1-ді жазамыз, және де 3 дәреже. Минус 4-тен 1, тең минус 2-тен 1-дің 3 дәрежесі минус 8-тен 1 a. Аны табатын болсақ, минус 4-тен бізді біз бөліп береміз минус 8-тен 1-ге. А тең болады. Бөлу амалын орындаған кезде бірінші бөлшекті қалпынша жазамыз. Екінші бөлшекті көбейту болдырып, бөлмімен алмының орнын ауыстырамыз. Екеуі де теріс сан, теріс сан мен теріс санды көбейткен кезде нәтижесі оң сан болады. Яғни а тең болады. 4 пен 8 қысқарып 2. Аның мәні 2, енді мына жердегі аға жазамыз. Y-тен болады 2, x куб. X-тің орнына минус 2-ден 1-ді қойған кезде, Y-гіміз минус 4-ден 1 шығама тексереміз. Y-тен болады 2 көбейту, X-тің орнына минус 2-ден 1-ді қоямыз, 3 дәрежесін жазамыз. Тең 2 көбейту, минус 2-ден 1-дің 3 дәрежесі минус 8-ден 1. Минус 2-менен 8 қысқарып 4-ден 1. Яғни біздің y-гіміз 4-тен 1 шығып тұр. Сондықтан y-тен болады 2x куб деген функцияда бізге берілген т нүктесі өтеді. Вот міне осылай жазамыз, өте оңай есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар.